Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Сабина. Асылхан. Алихан. Бүгін біздерде осындай үш Рамен. рамен. Біз қазір біреуін көзімізді жұмып таңдаймыз, қайсысына қайсы түседі, соның дәмін татып көреміз. Ащы ма я немесе басқаша дәмді бола ма, соны сіздермен бірге көреміз. Олардың дәмі өте ащы. Мүмкін, ащы емес. Көреміз қазір. Давайте на Сулифа, кто первый? Я первый, я первый. На Сулифа. Сулифа, су, Первый колодец. Сулифа, Сулифа, Сулифа. Я первый. Ну подожди. Перемешаем. Все, бери. Асылханға осындай рамен якудза түсті. Якуза? Японский? В комплекте вилка с варе. Я вилка с бар специй и всякие всячины. Давай, Алихан. Первый колодец. Сулифа. Давай. Давай. Аш, ал. Алихан таңдап қойды. Маған энергия грито деген рамен түсті. А маған осындай рамен тоже якудза, только со вкусом тапанджи. Тапанджи. У меня со вкусом фунгозо с курицей. А у меня с вкусом перец. Қазір ашып көреміз. Перец. Ашып көреміз, сосын су құямыз, иә? Кипяток. Как вы открываете? А, я буду. Я умею. Достар, коробкасы әдемі екен. Осындай. Вау. Вашим. Ого, золотой. Парчой. Мынаны бүйтіп жыртуға болады, по-моему, да? Пластик жеймін ба? Смотри, Сабина. Пластик. Что это такое? Пластик. Нет. Мне... Ішінде специя бар ма? Біздер, негізі біздер қарамағанбыз ғой. Қараңыздар. Мынаны. Оля! Мынаны жыртып қой. Фунчоза дейді. Фунчоза с курицей. Надо было... Қазір дәмін көреміз. Потом надо было жыртуға, да? Білмеймін. Алихан, ты будешь вот это? Всё. Жоқ. Не надо. И су. Овощ. И су. Енді. Да, вот, да, отметка тұр ғой, соған дейін. Үстіңе ағып кетпесін, ана. Іші фольга сияқты, иә? Всё. Меня тоже. Ну, чуть-чуть больше. Еще. Чуть-чуть қосай. О, Мам, енді қоса берейін ба мынаны? мынау қарамай. Мынау Асылхандікі. Асылханда фольга жоқ. Потому что у меня не знаю какой. Тоже для Асылхандікі отметки. ащы болатын сияқты. Всё. Сабин один, Асылхан. Алихандікі. Алихандікі точно. Алихан, ты будешь добавлять эти, вот это вот, Овощ? Зелень? На. Не будешь? Жоқ. Давай, сал енді қалған. Да, чуть-чуть. Нет, ай. 5 и 7 минут подождать надо мне. Давай. Через Достар, мінекей, мен суын құйдым. Инструкциясында айтқандай барлығын істедім. Астында андай зелень қалып қойды. Ладно. Так, енді мынаны құям. Так, чуть-чуть, чуть-чуть. Асылханға қалдырамын. Так, келесі мынаны құям. Сұйықтық қой. Ух ты. Тасай қазір. Жеп. Вот. Қазір жемей қаласыңдар. Нормально ғой. Очень невкусно. Не буду. Такой, знаешь, странный вкус, но жеуге болады прям вкусно. Дәмді. Достар, Вообще мынау ащы. Ащы ма? Ага. Жемей ақ қой ащы болса қатты. Су ішіп жібер. Асыл, Алиханда не болып жатыр? Что-то пластик. Мунчоза. Асылхан, ұнады ма? Алихан, ұнады ма саған? Я же помню. Пластик? Қандай? Жеуге бола ма? Иә, ащы. Бірақ ащы қатты. Ұнады ма? Иә. Ого, бәріне осы ұнап қалған сияқты ғой. Маған ұнаған жоқ. Не істеп жатсың? Вкусный ма? Көрейікші. Достар, маған ұнаған жоқ, мен өзіме осындай тамақтар ұнамайды. Но, по идее, кушать можно. Маған салқын. Маған Маған өзімдікі қатты ұнады. Ұнады ма? Ащы ма бірақ? Алихан? Маған өзімдікі өте қатты ұнады. Өте вкусный. Лайк басыңыздар, тіркеліп кетіңіздер, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Мына фото